пайғамбар саллаллаху бірде күллі нәрседе тәрбиелейді. Сахабалар өздері айтады, тас жылжима, құс ұшама, жұлдыз ағама күллі нәрседен бізге мысалын беріп түсіндіріп кеткен дейді. Бір жұлдыз бір күн аққан кезде сахабалардан сұраған, не айтушы едіңдер бұрын не айтушы едіңдер осындай кезде дейді. Соң айтады, мәті азимун, валада азимун, бір үлкен адам дүниеге келді деп айтатынбыз дейді. Не бір үлкен адам қайтыс болды деп айтатынбыз дейді. Сонда пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям айтады, Алламен ант етемін, бұл жұлдыз аққан кезде дейді, ешқандай адамның өліміне де, ешқандай адамның тууына да байланысы жоқ дейді. Бірақ та сондай бір шайтандар аспанға барып ақпарат ұрлағысы келген кезде періштелер оларды атқылайды дейді. Болды. Қараңыз, информация қалай өзгеріп кеткен да? Одан кейін ол кейінгі неде қалай болды? Жұлдыз ағып желание деген нәрсе. Ол да өзің алдана бересің, желание жасайды. Ол бәрі болмайды ол. Ол жұлдыз сен көріп те тұрған жоқ, ол қатысы жоқ саған. Өзінің Алланың бұйрығымен бір шаруасын істеп жатыр болды. Сенің шынайы жалбарынатының ол тек Алла ғана сізді көреді. Алла Тағала ғана сізді естиді. Өзі айтып тұр ғой Бақара сүресінде, «Ваиза саалака ғибади ғанни», егер құлдарым сенен мен жайында сұраса дейді, «Фаинни қариб», мен жақынмын дейді. Не керек бұдан кейін? Не керек бұдан кейін? Жақындығын сипаттайды сосын. «Уджибу дағуата дағи иза даған». Жалбарынатын адам маған сыйынған кезінде дұғасына жауап бере саламын дейді. Міне, өзімен сіздің араңызға дәнекер қоймаған, қараңыз қандай ұлы әлемдердің Раббысы, көрдіңіз бе? Бұл дүниеде сіз мысалы бір үлкен адамға қазір кіргіңіз келіп жүруі мүмкін, бір ай болғанда кіре алмай жүргеніңізге. Ол Алла әлемдердің Раббысы, тек Раббым десең болды.